Эфирде Дагыстан радиосы. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгерітуші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. 5-ші шақыртылынған Дағыстан Республикасының халқ үйінің сессиясының ашылуы ақында. 5-ші шақыртылынған Дағыстан Республикасының халқ үйінің 54-ші сессиясының ашылуы Махачкала қаласында Дағыстан Республикасының халқ үйінің үйінлер залында Владимир Ильич Ленин атындағы майданы 2015 жыл 29 октябрь күн күндізгі 10 сәтте басланады. Дагыстан Республикасының халқ үйінің депутатларының эстеріне. 5-ші шақыртылынған Дагыстан Республикасының халқ үйінің 54-ші сессиясына келе таған Дагыстан Республикасының халқ үйінің депутатларын регистрация етуі бардырылады. 2015 жыл 28 октябрь күнінде 9 сәттен алып 18 сәтке дейін Дагыстан Республикасының халқ үйінің меканында 2-ші шарлақ 80-ші номерлі кабинет 29-ші октябрь күн болса, мекан фойесінде 8 сәт 30 дақиқадан алып. Справка үшін телефон номері 67 30 46. Дағыстан Республикасының халық үйінің 54-ші сессиясында ортақшылық етпеге сүйет аған граждандар Емямағат организацияларының вәкілдері Дағыстан Республикасының халқ үйінің қатылар ем граждандарды қабыл ету бөлігіне шақыру етеділер екен. Махачкала Лен атындағы орамы 1-ші номерлі үй. Телефон номері 67 33 35. Дағыстан Республикасының халқ үйінің 54-ші сессиясын трансляция етуі Дағыстан Республикасының халқ үйінің официалдық сайтында онлайн жорығында 2015 жыл күндізгі 10 сәтте басланады деп ашықландыру да бар. Сөйлесулерді бардырамыз. Каспи Алал Экспо 2015 деп аталған халықтар ара 3-ші выставкасы Дағыстанның бас қаласы Махачкала қалада тамамланған. Экспозицияды өткен 3 күннің ішінде 10 мыңдан артық адам қараған болып көрінеді. Қалай бізім солайық басқалай республикалардан болып 40 фирма өзінің продукциясын салған болып шығады. Айтпаға Турциядан, Азербайджандан, Киргизиядан, Индонезиядан ем өзгілі ерлерден. Оның тамамы бойынша онлаған байланыс ем партнерство ақында договорлар салынғандар. Көплеген сауғалар алынғандар. Бірнеше имаға қалашылар ем қонақлар өзлерінің запасларын сапатлы продукция алуман еткенлер демеге боламыз. Каспи Алал Экспо 2015 жыл деген выставка рамкасында біргелесіп Алал сферасын өсіру бойынша резолюцияда алынған болып көрінеді. Алды федералық округы Сырт Кавказ федералық округы бойынша Орманлық хозяйство департаментінің жетекшісі Петр Кастанье республикадың орманшылық ГКУ жетекшілері Орманлық хозяйство бойынша комитет коллективімен өзінің жолығысын өткірген. Оны ашқан жүріткен комитеттің жетекшісінің орынбасары Ибрагим Ибрагимов Йолдас. Кастанье өзінің сөзінде республикадың Ормандық комитетінің өсуі ақында Алды федералдық округы, Сырт Кавказ федералдық округының ормандық хозяйстволарының перспективасы ақында айтып озған ой тоқтаслар етілінген. Енден армағанда оларға үстінлік ярау етіп алған. Ертегілі летчиктің атын жүргісте таған республикадың бас қаласының аэропортында Совет Союзының екі кере бәтірі Аметхан Султанның
туғанды 95 жылдығына бағысланған шатлықлы митинги өткөрілген екен. Ертегілі Лётчиктің еселігіне бағысланған митингте оның монументінің қасында республикадың министерстволарының, ведомстволарының, муниципалық түзілісілерінің вәкілдері, Қырым республикасының делегациясы, школьниктер, бәтірдің юғықлары илғанлар. Республикадың соғыстық военкомы Дайдбек Мұстафаев болса, Аметхан Султанның яшау йолы әрекеті МСИ ақында қызықыл кепті хабарлау еткен. Соң болса, естелігіне шешекейлер байламлары да салынғанлар. Ендігісі ава әлдері қалай болаяқ екен міне бүгін. Соның ақында да айтып ұзбаға сүйеміз. Күндіз авадың елілігі 12-13 градус, түн ортасында 9-11 градус болмаға қаралады. Асылында тұманды болмаға керек ава, қайбір заманда аз-аздан ямырда яумаға амалды. Дымқылық болса, 72%-ден алып, 82%-ке дейін етіп бармаға болаяқ екен. Елді секундада 1 метрден алып, 3 метрге дейін етпеге амалды болып тұру. Күн көзінің тұвуы 6 сағат 17 дақиқада болған, оңуы болса 16 сағат 49 дақиқада болмаға керек. Теңізде судың елілігі міне бүгін 14 градусқа етіп тұру. Біз соңғы хабарларды бердік.